726 есепте былай дейді. Адам шашының орташа өсу жылдамдығы 0,135 мм тәулігіне. Және 0,14 0,35 0,14 0,40 осы аралықта. Егер адам шашын қимаса 4 жылда қанша сантиметрге дециметрге өсуі мүмкін? 4 жыл дегеніміз ол бізде 4 жылда бір рет 366 күнге аяқталады ғой. 365 3 жыл 365 күннен және 366. Қанша күн бар екенін біліп алайық, қанша тәулік бар екенін біліп алайық, иә? Енді көбейтетін болсақ, үш жердегі 5-іміз 15 бір ойда, 18 ойдағы мен 19 тағы бір ойда, мына жерде 1095 күн бар, қосылған 366. Енді 6 мен 5-ті қосатын болсақ, 11 бір ойда, мына екеуін қосатын болсақ, 15 ойдағы мен 16 тағы бір ойда, одан кейін 3461 күн болады. Егер барлығын 1461 тәулік болады. Тәулік. Енді 1461 тәулікті біз көбейтеміз 0,135-ке, 0,135 мм-ді көбейтеміз 1461-ге және 0,14-ті көбейтемін 1461-ге. Енді көбейтетін болсақ, 1461-ді көбейтемін, 0,1 түрге назар аудармай көбейтемін, мына жер 5 болады, 33 ойда, мына жер 20 ойдағы мен 23, 2 ойда, ойдағы мен 7. Мына жерде 3 болады, 8 бір ойда, 12 ойдағы мен 13 бір ойда, мына жер 4 болады. Сонда 5, 3, 1, 10 ойдағы мен 11, мына жерде болады үтірден кейін. Сонда қанша болады? 1, 2, мына жерден 511 бүтін 100-ден 35. 511 бүтін 100-ден 35 миллиметр. Ал енді біз 511 бүтін бұны сантиметрмен жазу үшін бірінші сантиметрмен жазуымыз керек. Одан кейін енді мынаны 4-ке көбейтетін болсам, мына жерде 4 болады. Мына жерде 24 2 ойда, 16 ойдағы мен 18 бір ойда, 4 5. Мына жерде тұрған айырам 584 бүтін 14 мм. Енді мен миллиметрді сантиметрмен жазу үшін 511 бүтін 135-ті бөлемін 1 миллиметр, 1 сантиметрде бізде 10 миллиметр бар ғой. Демек, мен оны 10-ға бөлемін. Және 584 бүтін 14-ті бөлемін 10-ға. Сонда 10-ға бөлген кезде үтір солға жылжиды. 51 бүтін 1135 сантиметрге өседі екен 4 жылдың ішінде. Ал 51 бүтін 1135 сантиметр мен 58 бүтін 144 сантиметр аралығына өседі екен. И осы аралықта болады, өйткені өсу мына аралықта болады ғой. Енді дециметрмен жазғымыз келсе, бір дециметрде 100 миллиметр бар ғой. Демек, мен бұл жерде енді неге бөлемін? 100-ге бөлемін. Бөлу 100, бөлу 100 деп жазамын. 100-ге бөлген кезде үтір 2 орынға солға қарай жылжиды. 5,10 мыңнан 135 дециметр, ал мына жерде 5,10 мыңнан 844 дециметр. Осы аралықта өседі екен 4 жылдың ішінде.